Қарма көрермен Алтай арнасында топ жарған бағдарламасы тізгінде мен Досжан Мұхамедқали. Бүгінгі хабарымыз Панкратионнан қалалық жасөспірімдер және де жастар чемпионаты сондай-ақ облыстық ересектер турнирі туралы болмақ. Бізбен бірге болыңыздар. Өскеменде Панкратионнан облыс қалалық чемпионаттар соңғы уақытта жиі ұйымдастырылып келеді. Шығыстағы федерация 2022 жылы құрылған. Бұл спортқа деген жастардың қызығушылығы өте жоғары. Оны осы біріншілікке қатысуға ниет білдірген өрендердің көптігінен білуге болады. Желаю успехов в спорте. Ашық турнирге арнайы келген жанкүйерлер мен алаңға шығуға әзір тұрған спортшылар ашылу салтанатын алдымен әнұраннан бастады. Рухтанып алған жас өрендер келесі кезекте дайындыққа кірісіп, өз жекпе-жектерін күтті. Панкратионнан ашық чемпионатқа өңірдің 3 салмақ бойынша ең үздік деген 80-ге жуық спортшы жиналған. Оның 30-ға жуығы дәл бүгінгі финалдық сынға шығып отыр. Панкратион көптеген ұрыс түрлерінің қосындысы деуге келеді. Оған қоса жұдырықты ала жүгіріп, күрестің әдіс-айласында қолдануға болады. Спорттың осы түрі екіге бөлінеді. Дәстүрлі панкратионда ұрып-соғу тәсілдері шектеулі, қарсыласқа зақым келтірмеу жолдары көп. Ал классикалық үлгісі көбінесе кәсіби спортшыларға арналған, ережесіз жекпе-жекке ұқсас. Облыстың орталығындағы ашық біріншілік дәстүрлі форматта өтті. Ұйымдастырушылардың бірі панкратионның шығыс жерінде қарқынды дамып келе жатқанын айтып, спортшылардың өте мықты екенін жеткізді. Өмірдегі даму туралы айтатын болсаңыздар, бұл өте жақсы спорт түрі. Яғни дамып келе жатқан, болашаққа деген үміті зор. Бұйырса, осы панкратион спорт түрі олимпийский вид спорта керек деп отыр. Оға дейін азиялық ойындар қатарына қосылады деп отыр. Бұл негізінде панкратион бұрыннан келе жатқан спорт түрі. Кезінде бұл спорт түрі олимпиадалық ойындар қатарында болған. Одан енді қазір қайтадан жаңадан жанданып, осы шығып келеді. Шығыс өңірінде панкратион спорт түрі 2022 жылдан бастап келе жатыр. Нақтылап осы жерде федерацияның қазір басқарып отырған Искак Самат. Содан кейін ол кісі екеуміз бірге бастағанбыз. Ол кезде панкратион спорт түрінен Шығыс Қазақстан облысының аға бапкері болғанмын. Және де Шығыс Қазақстан облысының бас төрешісі болғанмын. Спорттың осы түрі тек ер жігіттерге тән деп айта алмаймыз. Өйткені қыздардың арасында да панкратионға ден қойған мықтылар бар. Мен басында волейболға қатыстым. Содан уже волейболға деген қызығушылығым жоғала бастады. Соны естідім, осындай спорт түрі шыққан, содан кейін бардым, қатысып көрдім. Басында ойладым, жай қатысам, содан шығып кетем деп. Но өзім қызығушылығым ашылды, содан жарыстарға шыға бастадым, жеңіске жете бастадым, содан кейін арға жалғастыра бастадым. Қырмыздың осы уақытқа дейін жеткен жетістігі айтарлықтай. Ел біріншіліктерін бірнеше мәрте жеңіп, халықаралық бәсекелерде төбе көрсеткен жас қыздың ендігі арманы ересектер арасында әлем чемпионы атану. Панкратионнан Қазақстан Республикасының кубогында бірінші орынға ие болдым. Ол Ақтау қаласында өткен. Сосын Қостанай қаласында өткен панкратионнан тоже Қазақстан Республикасында үшінші орынға ие болдым. Жаңағы әлем чемпионы сол туралы. Наматтан Азия чемпионы болдым. Осы жылы, алдыңғы жылы Кубок Мирада бірінші орынға ие болдым. Бахрейнге бардым, Имафтан. Онда күміс жүлдеге ие болдым. Облыстық ашық чемпионатта 59-ға дейінгі салмақ дәрежесінде бәсекелестік өте жоғары болды. Мықтылардың тобында 3 бірдей спортшы алтыннан үміттеді. Алаңға шыққандардың әрқайсысы да көрерменге тартысты жекпе-жек көрсете білді. Мен 59 килограмм салмағында бірінші бойымды өткіздім. Аллаға шүкір. Жеңіс 4-11 жеттім. Енді финалға жетем деген ойдамын. Көреміз. Жалпы Панкратионнан өзің жетістігің туралы. Қазір Панкратионнан мен бірнеше дүркін облыс чемпионы. Ойыншысы қатысқанмын. Солай. Мамат Сигнин
Қазақстан кубогын, Қазақстан чемпионатын финалист болып келем. Жаңағы қарсыласың туралы не айтасың? Мықты болды ма? Қай жерден жаңа кемшіліктер кетті? Қарпас мықты болды, ұзынырақ болды, қиын болды. Және күндескеде уақыт қосқан жоқ болсын, шаршап қалдым. Облыстық панкратион федерациясының құрылғаннан бергі жетістік аз емес. Өңірдің үздіктері осы уақытқа дейін де мықтылардың қатарынан бірнеше рет көрінген. Ендігі мақсат тек осы жетістікті еселеп, шығыстың атын тағы да шығару. Шығыс Қазақстан облысы болып жеке бөлінген кезде, өзі жалпы біздің команда, осы Шығыс Қазақстан облысының құрамасы 2022 жылы қазан айында Қазақстан Республикасының Панкратионның Қазақстан Республикасының кубогында екінші орынға, жалпы командалық екінші орынға ие болды. Одан кейін 2023 жылы февраль айында Қазақстан Республикасының чемпионатында жеңімпаздар мен чемпиондар болды. Облыстық біріншілікте оза шапқандардың бірі Айдын Ауғанбаев. Бапкер сөзін екетпей жекпе-жекті өз ойлағандай өткізген ол қарсыласын айқын басымдықпен ұтты. Жақсы өтті де, соперник қапты. Мықты болған жоқ. Ешкім доп бар көрмейміз. Бірінші чемпион боламыз. Оны алдағы уақытта көреміз. Жалпы бүгінгі турнирдің деңгейі қандай? Осы турнирдің деңгейі жақсы өте. Ұту керек бұйырса бәрін. Бұл жарысқа мен жақсы дайындықпен келдім. Трейокадан қалмай чемпион боламын деп келдім. Алдағы панкратион бойынша негізгі жоспарың қандай мақсат? Панкратион бойынша бірінші осы отборды ұтқаннан кейін Қазақстанды ұту, Қазақстаннан кейін Азия, мирді ұтсам болды. Одан кейін қалған спорттардан ұтамыз бұйыртса. Өзіңнің бапкерлерің туралы не айтасың? Менің бапкерім Қайсаров Айбек, ол мастер спорта, өте мықты ағай, сол ағайдың арқасы бәрі. Өскеменде бұдан бөлек олимпиада жеңімпазы жерлес даңқты спортшы Ольга Рыпакова атындағы халықаралық турнир өтті. 2015 жылдан бастап дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келе жатқан жарысқа ел саңлақтарынан бөлек Өзбекстан, Түркия, Тәжікстан, Әзербайжан, Қырғызстан, Армения мен Грузияның спортшылары қатысты. Спортшылардың өнерін тамашалауға келген көрерменнің қарасы мол, өйткені турнирдегі көрсеткіш ары қарай үлкен жарыстарға жол ашады. 4-ші халықаралық турнир Continental Tour халықаралық жеңіл атлетика күнтізбесіне кіретін лицензияланған жарыс. Спортшылардың турнирге қатысуы олимпиада ойындары мен әлем чемпионаттарына арналған нормативтерді орындауға мүмкіндік береді. Жарысқа 8 елден 85 атлет қатысты. Очень приятно, что бұл турнирдің жыл сайын танымалдығы артып келе жатқаны қуантады. Бағы мен бабын сынаймын дегендер саны да көбейіп келеді. 8 елден 80-нен астам спортшы келді. Жарысқа келгендер менімен пікір бөлісіп, бұл сынның қысқы маусымдағы ең сүйікті турнирлері екендігін айтып жатыр. Әрине, өте қуаныштымын, сондықтан барлық спортшыға тек қана сәттілік тілеймін. Жарыс бағдарламасында ерлер мен әйелдерге арналған бірнеше сын болды. Атап айтқанда 400 және 150 метрге жүгіру кедергімен және кедергісіз 60 метрді жүгіріп өту, сығырық пен секіру үштік ұзындыққа және биіктікке секіру мен эстафета. Турнирдің жыл сайын ауқымы кеңейіп келеді. Жарыстың жүлде қоры да қомақты. 20 миллион теңге. Байрақты бәсекелерге жол ашатын кезеңге биыл 3-ші жыл кассинг компаниясы демеушілік етіп келеді. Бұл жобаны қолдау біз үшін аса маңызды. Себебі Ольга Рыпаковаға қарап талай жас үлгі алады. Оған қарап спортта биік белестерді бағындыруға болатынына көз жеткіземіз. Сенің қайда дүниеге келгенің кім болғаны маңызды емес. Ең маңыздысы алға ұмтылыс. Осы жарысқа қатысушылардан да осындай жеңіске деген құштарлықты күтеміз. Жаңа атлеттер жарқ етеріне сенеміз. Әр сынның үздіктері биыл Парижде болатын жазғы олимпиада іріктеуіне қатысады. Сондықтан спортшылардың жеңіске деген ұмтылысы зор. Сонымен 60 метрге кедергімен жүгіруде өзбекстандық Лидия Попсипкина ең мықты болды. Екінші орын отандасымыз Юлия Башмановаға бұйырды. Ал ерлер арасында бұл сында қазақстандық Давид Ефремов өзбекстандық Ергаш Нұрмұрадовты озып үздік атанды. Я выступал на дистанции 60 метров с барьерами. 60 метрге кедергілермен жүгіру. Бүгін өткен жылы қойған өз рекордымды жаңарттым. Осы жарыстың жаңа рекорды. Мұның алдында көрсеткішім 7:67 секунд болса, биыл 7:64 секунд. Өте қуаныштымын. Жарысты ұйымдастырушылар турнирдің кәсіби спортшылар мансабындағы маңызды кезең екенін сөз етті. Атлеттер рейтинг кестесінде көтеріліп қана қоймай, өздерін халықаралық деңгейде мойындата алады. Өңірдегі грек-рим күресінің шеберлерінде аяқ алысы жаман емес. Облыстың әр ауданынан іріктелген жас спортшылар бүгінде Өскемендегі мамандандырылған мектеп-интернатта тәлім алып шеберлігін арттырып жүрген жай бар.
Еліміздегі мықтылардың дайындығы жақсы. Балы мен бағы қатар шапса, біраз жерге шауып, белестерді бағындырары сөзсіз. Оларға жасалған жағдайда жақсы деуге келеді. Мектеп интернатта оқитын спортшылар күніне бірнеше мәрте жаттығу жасап, тәжірибесін жетілдіреді. Жатар орымен берілетін аста қарастырылған. Оған қоса шетелге шығып, жаттығу жиындарын өткізеді. Осы грек-рим күресіне 6 жылмен айналысып келем. Осы былтыр осы спорт интернатына түскен болатын. 8-ші класта яғни. Алда қойған мақсатым осы әлем және олимпиада шыңдарын бақтыру. Иә, жағдай жақсы, бәрі ұнап жатыр. Осы былтырдан бері жақсы-жақсы-жақсыларға шығып, результат көрсетіп, осы басқа шетел жақтарға шығып, осы жақсы көрсетіп жүрміз. Бұйырса осы мектептің атын шығарамыз. Ең бірінші мен күресте аягөзде жүргенде досым апарды, Нұржан дейтін. Қазір осындамыз екенімізде. Ол бірінші күн барды, мені шақырды, мен бардым. И сол кезде білмеймін өзім. Қызық кеттім. Өте жақсы. Жататын орны өз ішінде жылы. Мектептер ішінде жақсы оқытады сабаққа. Залы да ішінде, бүкіл ішінде жақсы, тамақтары да жақсы. Көбінесе качкаға барамыз біз, физика керек қой. Бұйыртса Қырғызстанға барамыз, сол Қырғызстанда тек балалар көп қой жақсы күресетін. Соларға барып, қайырда жұмыс істейміз. Мен Үржа ауданда тұрамын, сонда бірінші тренерім Қуаныш ағай деген тренерге бардым, папам апарды. Одан кейін дайындалып бастадым. Сосын результаттар басталды. Жарыстарда чемпион болып, призер болып. Бұл жерде жағдай өте жақсы соған. Бес уақыт тамағымыз бар, жататын жеріміз бар, тегін сабағымыз бар. Осы біздің интернатта барлығы жағдай жасалған, жататын орнымыз, ішетін тамағымыз барлығы жақсы. Осы біздің интернатқа тағы да жарыстарға ақша бөледі, сол жақсы, сол жағын бүкілі жақсы жасалған. Грек-рим ережесі ерек спорт. Аяқтан ұстауға бағытталған әдіс тәсілдерді бұл жерде қолдануға мүлдем болмайды. Тек белден жоғары айлаға көшуге рұқсат етілген. Күрес жанкүйерлері грек-рим спортын ең қиын белдесу түрі деп те атайды екен. Қосымша физикалық тұрғыдан да спортшы өте мықты болуы тиіс. Бұған көбінесе негізі физика керек қой, күш. Күш пен де техника да керек. Ең көбінесе күш керек қой бұл спортта. Өйткені белден жоғары ғой. Мен келсем, өйткені бұл жақта аяққа кіріп нету жоқ, тек қана күш пен, техникамен, баспен ойланасың. Сол. Не маңызды бұл күресте сен үшін? Күресте сол физика, техника, бас істеу керек. Бұл жерде мұғалімдер өте жақсы. Сізді түсінеді, сабақты да білім, спорт пен сабақты бірдей алып жүру керек. Біздегі балуандардың арасында республикаға танымал, болашағынан үміті үлкен үздіктер жеткілікті. Әсіресе 14-15 жас санаттағы боскілем шеберлері ел ішінде қатарының алды болып жүр. Бапкерлердің де шәкірттеріне деген сенімі зор, тіпті олимпиадаға баруға шамасы жететін алтыннан алқа тағуға қауқарлы жастар дәл осы спорт мектеп интернатының жаттығу залында дайындалып жүр екен. Осы күреске дайындалып жүргенбіз, осы достарым, қатарластарым барлығы жақсы деңгейде. Өте білімді, өте білікті. Кімдер мысалы? Атын айта аласыз? Мысалға Бексұлтан, Мерген, Жарқын, Расул, Мейірхан, Алихан, Жанболат дегендер. Менің арманым осы күрес тақанса ал кету, осы бұйырса жақсылық атамыздай олимпиада әлем біріншіліктерінде жоғары сатыда тұру, көк туымыз желбірету. Осы спортты таканса алып кетемін. Өзім арманым көк туымыз желбірету ғой. Мен олимпиаданы ұтып, күреске келдім мен ең бірінші күні. Ең бірінші келдім күреске, бапкердің көзіне түстім өзім. Өзім осы арман ағайдың көзіне түскен болатын. Келген күнім бастап жақсы күрес кеткен болатын өзім бар ғой. Ана өзі күрестер болатын ғой. Сол кезде мен көзге түсіп, мен жарыстарға апарып, біз келгеніме бір 10 күн ішінде 3 жарысқа алып кетіп сөйтіп жүрді ғой. 2023 жылы қазан айында Тараз қаласында жарыс өткен. Республиканский жарыс. Сол жарыста 50 келі салмақта 64 баланың ішінен бірінші орынға болатын. 6 сұхбатқа істедім. Соның ішінде 3-ші сұхбатқа қиынырақ болды. Жетісу облысының баласы. Сол баламен
2 кезен вакыт биткенче ден күрөш 6-4 эсебимен жеңген болдум. Жасыл күшкөн бир атамыз Семей каласында өткөн. Осы мамыр айында. Сол кезде 3-чү орунга таласкан болдум. Сол жекпе-жегим өзүмө ұнайт. Мен бастадым, бир 2 аптадай дайындалдым, бир районку жарыс болду. Сонда 2-чү орун алдым. Одан тагы да бир ай дайындалдым. Кайрат Оспановтун турнири болду. Сонда 2-чү орун алдым тагы да. Сүйтүп-сүйтүп облустукка да бардым, республикада чемпион болдум басында. Калгандарында 2-чү орун, 3-чү орун кайтадан чемпион болдум. Республиканский турнирларда чемпион болдум. Оспанов Таразда турнир болгон, сонда чемпион болдум. Жанатас деген жеринде. Кайсы салмакта белдесесиң өзү? Негизи 44'те белдесем. Спортшулар жоопту жарыс алдында дайындыкты күчөйтө түшөт. Окуучулар да осы өзгөчө режимге үйрөнгөн. Таңдан туруп оокаттанган соң окууга кетет. Ал дайындык түстөн кийин жана кечки убакытка коюлган. Спорт мектебинің грек-рим күресі бөлімінде 40-ға жуық бала бар. Үйірме бапкері әр спортшымен жеке-жеке жұмыс істеуге тырысады. Өзінің спортшы мансабындағы қателікті қазіргі шәкірттері қайталамаса екен дейді. Спортта карьерам жаңа Аягөз қаласынан басталды. 5-6 класстан бастап күреске бардым. Ол жерде жаңа Мереке Еркешұлы, Мұрат Амиров деген бапкерлерді дайындалдым. 11-ші класты бітіріп Алматыға Еркес деген республикалық спорт колледжі бар, сол жерде оқыдым. Энди өзүм результатыма келетин болсак, жанагы жаштар арасында 2-чү орун алдым чемпионатта. Юноша дейт жана кичинтелер, кичи жаш өспүрүм арасында 2-чү орун алдым. Энди одан артык катты жетишке жеткен жокмун. Жаракатыма байланышты карьерамды аяктап, тренерликке жумушка келдим. Энди будан башка өзүм сүйүп иштейтин жумуш болгондон кийин ошо жумушту тандадым. Жаттықтырушының айтуынша, спортшылар да бапкерлер мен мамандар іріктеп алатын көрінеді. Оның да өзіндік ережесі мен тәртібі бар. Кіші жасөспірімдер тобындағы спортшыларға бастапқы кезеңде үйренісу қиын. Бұған дейін үйінен ұзамаған бала интернатта жатып оқып бастағанда отбасын, жақындарын сағынады. Өзіммен бірге осында бір 10 оқушымды ала келдім. Өзімнің болашағы бар, жақсы үміт күттіретін балаларды. Енді осында келгеннен кейін өз шәкірттеріңізді ала келдіңіздер. Жалпы қазіргі қол астыңызда жаттығып жүрген шәкірттеріңіз туралы не айта аласыз? Қазіргі қол астында 35 оқушы бар. Енді арасында көп болашағын үміт күттіретін шәкірттер. Және енді сұхбат берді ғой, Аманғали Мерген деген биылғы чемпионатта чемпион болады деген үмітіміз бар. Мақсатұлы Мейірхан деген және Айтқазыбек Сұлтан. Араларында тағы бар жақсы балалар. Спортқа аңсар ауып, болашағын күреспен байланыстырғысы келетін жасөспірімдер осы мектеп интернатта оқуды қалайды. Бұл жерде деңгей бөлек, жаттықтырушылар да тәжірибелі. Спортшының бойындағы артықшылығын бірден байқап, әлсіз түсін дамытуға тырысады. Алдағы жоспарым қазір енді кішкентай отырыстағы балалармен жұмыс істеп жатқаннан кейін биылға енді сол жаңағы чемпионат Қазақстанның бір 2 балам чемпион болса, 3-4 балам жаңағы жүлделі орынға ілінсе деп ойлаймын. Одан ары қарай жаңағы Азия чемпионат мерлары бар. Соларға дайындаламыз. Бірінші мақсатымыз сол жаңа чемпионат Қазақстан болып тұр. Қазақстанда ұту басты мақсат. Басты мақсат сол. Енді өзің былай қарасам 15 жасқа дейінгі жасөспірімдермен жұмыс істейсің. Жалпы баламен жұмыс істеген спортта қаншалықты қиын? Баламен жұмыс істеген қиын кішкене. Иә, бүгін бір нәрсені үйретіп жатсаң, ертең уже ұмытып тұрады бала басқалай. Енді бала көп болғаннан кейін қиын болады. Каждый баламен бөлек жұмыс істеу керек. Әр балаға ары қалай түсіндіресің. Құрметті көрермен, бүгінгі хабарда Қазақстан атын болашақта төрткүл дүниеге танытып, әнұранды әлем ареналарында асқақтататын саңлақтармен танысты. Спорттың болашағы осы өрендердің қолында, тек бетін қақпай, белін буғанымыз дұрыс. Жеңісті жол оңайлықпен келмейтіні сөзсіз, сондықтан спортшы үшін қолдау әр кезде де маңызды. Бүгінге осы жаңа жылда жаңа жетістіктермен қуантатын біздің мақтаныштарымыз көп болсын. Тілеріміз осы, құрметті спортшылар, жанкүйерлер.